Қымбатты көрермен, студиямыздың төрінде біздің болашақ медицина маманы, Инстаграмда поэзия арнасын жүргізіп жүрген студент, блогер Аяжан Мейірханова. Аяжан, қош еметті естідіңіз бі? Сіздің құрметіңізге. Рахмет. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Я, қалай, самансыз ба? Жақсы, рахмет. Ал енді өзіңізді айта кетіңіз. Қай жақтан келдіңіз? Не үшін келдіңіз? Әрине, біз шақырғаны не келіп отыр? Жалпы медицина саласында оқиды екенсіз, негізі? Кішкене таныстырып өтсеңіз. Мен Семей медицина университетінің 4-ші курс студентімін. Сіздер өздеріңіз айтып өткенде поэзия арнасын жүргіземін. Шақыртуларыңыз бойынша келіп қалдық. Бәрекелді. Аяжан, бір көрерменге сізді тұрсақ болады ма? Мына шашыңызды көрсете қойыңыздаршы, қараңыздаршы, неткен керемет мына ұзындығы. Ұзындығы неткен керемет. Рахмет. Осыны көрсетейін деген, мына сіздің шашыңызға кәдімгідей ерекше күтім керек, оның барлығы қиын шығар енді, иә? Арнайы күтіммен, иә. Ана, не, такси шақырған кезде, екі такси шақыратын шығарсыз, біреу өзіңізге, біреу өзіңізге. Қалжыңдаймын. Жарайды, енді әңгімемізге көшейік. Мына поэзияға қызығушылық қашан басталды? Бұған не түрткі болды? Жалпы поэзияға өлеңдерге менің қызығушылығымды оятқан ол ата-анам десем де болады. Анам 2-ші сынып оқушысы болған кезімнен бастап Абайдың өлеңдерін жаттатып оқытатын. Содан кейін 4-ші сыныпқа дейін тіпті мақсат қоятын. Сен 4-ші сынып бітірген кезде Абайдың 40 шақты өлеңін жатқа білуің керек деген сынды. Анаңыз қойды ма сонда мақсатсыз? Ол менің қызығушылығымды оятып, болашақта өлеңге деген махаббатымды одан сайын арша түсті. Мен мысалы Абайдың өлеңдерін жаттап өскеніме ешқашан өкінбеймін. Кейде өмірдің кез келген сәтінде, кез келген оқиғаларда жаңағы Абайдың өлеңдері ерекше рух беріп, білесіздер ғой, қандай өте тәлім-тәрбиелік мәні мол өлеңдер екен. Содан кейін 5-ші, 6-ші сыныптардан бастап мектеп бітіргенше 11-ші сыныпқа дейін Абай өлеңдері, Абай оқулары, түрлі көркем сөз оқулары болсын, түрлі әдеби бағыттағы шығармашылық конкурстарға жиі қатыстым. Ал енді дәл қазіргі уақытта Абайдың қанша өлеңін білесіз? 400 сыныпқа дейін 40 өлеңін жаттаған екенсіз. Қазір ше? Қазір 200-ге жуық Абайдың өлеңдерін жаттадым. 11-ші сынып аяқталған кезде облыстық, қалалық түрлі конкурстардың жеңімпазы болдым. Тамаша. Қаншама. Бұл еңбек қой шын мәнінде де, перизат, ойлашы. Әрине. Кішкентай кезінен бастап. Ал енді сол, қараңызшы, 2-ші сыныптан бері сіз сол жаңағы шығармашылық поэзия әлеміне жаңағы кіріп кеттіңіз. Бірақ медицина саласын таңдадыңыз. Неге? Білесіз бе, мысалы медицина саласы ол менің бала күнгі арманым. Ал поэзия оқу, ән айту, өнер жағынан мен жан дүнием рахаттанады. Бірақ та болады ғой мысалы. Бұл менің анамның арманы десеңізші? Жоқ. Ол кезде анам баулады, маған бағыт-бағдар берді, өнер саласына баулады. Ол менің 2-ші өмірлік мақсатыма айналған секілді. Ал медицина саласы мені де қызықтыратын. Бала күннен дәрігер болсам, адамдардың жанын арашасы болсам деген арманым болды. Сіз бір ертегі әлемінде өмір сүріп жүрген сияқтысыз, өзіңіздің бір әлеміңіз бар сияқты, бұл керемет. Анам да солай айтады, бұл қыздың өзінің жеке әлемі бар деп. Мен келіншегімде тура сондай, өзінің бұнда әлемі бар, жеке бір әлемі бар, ол жерде жаңағы аттар ұшып жүреді, сондай да адамдар жақсы жағынан көреді деген сияқты, керемет. Аяжан, енді мәнерлеп оқитын, поэзияға қызығатын адамның өзінің де өлең шығаратын әдеттері болады. Поэзияға поэзия шығаратын. Сізде ондай жоқ па? Өзіңіз өлең жазбайсыз ба? Менде суырып салма ақындық қасиет жоқ, бірақ та сөз саптауым жақсы болғандықтан, түрлі көркем сөздер жарыстарына қатысқандықтан, егер де отырып шығарамын десем, өлең құрастырып шығара аламын, бірақ суырып салма ақындығым жоқ. Менің әкем ақын десем болады. Әкеңіз ақын, содан дарыған екен ғой, иә? Мүмкін. Өнерден алшақ емес екенсіз, иә? Өнерлі отбасынан екенсіз, бір сөзбен айтқанда. Енді қазіргі таңда поэзияға қызығушылық енді осы жастар арасында қызығушылардың саны көп пе? Жастар арасында көп десем болады. Ол жастардың поэзияға қызығушылығын артқан, мысалы, Инстаграмда мені блогер ретінде танытыңыздар ғой, мысалы. Поэзия оқығанымды көп халықтың жүрегіне жетіп ерекше орналған ол менің бауыр туралы оқыған өлеңім болатын. Жастардың ішіндегі жас ақындар қазіргі мысалы Сағи Әмзеұлы шығарған бауыр туралы өлеңді оқығаннан кейін мысалы сол өлеңге қарап тағы да көп деген жас блогерлер пайда бола бастады. Көп деген жас көркем сөз оқитын қыздар еліктеп, ұқсатып, тоже оқып түсіре бастады. Еліктеп деуге болмайды енді, үйреніп соны жақсы көре бастады.
енді қазір Ресейде, мысалға, поэзия оқитын жастар осы саланы бір бизнеске айналдырып отыр. Оны білен шарсы. Сіз өзіңізде ондай ой жоқ па? Әзірге ондай ойым жоқ. Егер де бір керемет жақсы дамып болашақта ондай қарқынды қазақ елі болып тыңдайтындай да жағдайға дәрежеге жететін болсам, онда мүмкін. Мүмкін, е? Сіздің қазіргі оқып жүрген мамандығыңыз қандай? Медицина университетінде жалпы медицина саласы. Жалпы. Иә, 5-ші курстан кейін біз жалпы дәрігер болып шығамыз, жалпы врач общей практики. Одан кейін әрі қарай таңдаймыз, мысалы, резидентураға түсу үшін кардиология немесе біреу хирург болғысы келеді, тағы қосымша 3-4 жыл оқуды қажет етеді. А сіз қай саланы таңдайсыз? Мен бұйырса, Алла қаласа, кардиология бөлімі мені қызықтырады. Жүрек барлығы жүрекпен не дейсіз ғой, байланысты. Жүрек поэзиядан, поэзия жүректен шығады, бар жүрек емес. Иә, бәрі бір-бірімен байланысты келеді. Айжан, сізден енді қазір, дәл қазір өлең сұрасақ, поэзия оқып берсеңіз. Жақсы. Ендеше сол көптің жүрегіне жол тартқан Сағиям Зиолының Бауыр туралы өлеңін оқиын. Жол түсіп бірде моргке келдім. Жалаңаш жатқан өлікті көрдім. Құлқының тоймай жиған байлықты алып кетпейсің дегенге сендім. Байғұстың болған бәр жер алтын, бірақ та болған бауырға салқын. Бренд түгілі мата жоқ шіркін шапатын орап жалаңаш қалпын. Өлетініне ешбір сенбеген, бауыр дегенге көңіл бөлмеген. Бақилық болған бейшара жанның мәйітін іздеп ешкім келмеген. Біреулер оны бай болған дейді. Бай болмақ түгіл патша бол мейлі. Байлықты емес бауырды сүйсең, өлгенде сені бауыр іздейді. Бауырдан артық дүниені қойма. Құнығып шиған дүниен қайда. Артыңды сенің өлімің ашар деген нақылды тіріңде ойла. Ой, қандай керемет. Дүниенің барлығы түршігіп көз алдыма. Өзімнің бауырларым елестеп кетті. Бауырларымызды еске алдық, иә? Иә. Иә, керемет. Айжан, не үйтіп нетпеңіз сіз? Болмайды олай десек. Не, қалжыңдаймын. Ал өзіңіздің жылағысы келіп кетті. Мен қазір жыласам ұят болады. Біз жыламауымыз керек қой, біз ер адамбыз ғой. Айжан, ал өзіңіздің бүйтіп ерекше бөліп жарып айтатындай сүйікті ақындарыңыз бар ма? Сүйікті ақындарым әрине Мұқағали Мақатаев, Абай Құнанбаев, бірінші орында айтатыным сол. Одан кейін қазіргі жас ақындардың ішінде Сағиям Зиолының өлеңдері ерекше мен үшін. Одан кейін Саят Әбеновтің өлеңдерін өте жақсы көремін. Иә, Саят Әбенов те өте жақсы. Қарсы болмасақ тағы бір өлең сұрағым келіп отыр. Енді өз еркің, сенің бағдарламаң ғой. Тағы да бір өлең оқып берсеңіз. Жақсы, сіздерді жылатпайтын өлең оқып. Жылатпайтын, көңілдендіретін бір өлең оқып берсеңіз енді. Ұйықтататын өлең бар ма десе? Қалжыңдай. Өзіңіздің сүйікті бір неңіз? Өлең туралы оқиын. Ал. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушының көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі аят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйет мысал келді арасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбармен оны алласы. Мешіттің құтпы оқыған ғұламасы, мүнәжат уәлилердің зарын аласы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар, әрбірі келгенінше өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы. Ой, бәрекелді. Мына өзіңіз қып кішкентай болсаңыз да, мына миыңызға мынаның бәрі қалай сыйып сұяқты сақ болды? Соны мен сізден бір кеңес сұрайын деп едім. Есіме салған дұрыс болды. Қалай жаттайсыз? Қалай жалпы егер де миға арналған жаттығуларды жиі жасай берсе, ми ешқашан да қартаймайды. Ондағы нейрондардың байланысы әрдайым өсе береді. Қандай жаттығу жасайсыз мысалы?
Мысалы, өлеңдерді жаттау, жаңылтпаштар оқу, өлеңдерді жаттаған сайын еске сақтау қабілеті жақсара береді. Мысалы, егер де жүректен өтетін бір өлең болса, мен екі шоқығынын жаттап алалам. Бәрекелді, керемет. Аяжан, шын менде де бұл енді менің ойымша өте жақсы бір қасиет. Осы жолыңыздан таймаңыз, биік-биік шыңдарды бағындыруыңызға біз тілекшіміз. Әрқашанда бақытты болып жүріңіз, және де мына сіздің ертегі әлеміңіз ешқашан сөнбесін деп тілейміз. Таң студия бағдарламасының барлық шарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.